Ассалаумағалейкум. Қалдарыңыз қалай, қадірменділер? Қазақстандық профи Данияр Елеусіновтің мансабында нақты шешімдер қабылданды. Оған сәйкес олимпиада чемпионы өзінің бұрынғы менеджері Зия Алиевтің қол астында қала беретін болды. Күні кеше сотта алдын ала тыңдалым болып, ол тағы да Boxing Star компаниясының пайдасына шешілді. Осыдан кейін Данияр мен оның командасы құқық алаңында жеңіске жете алмайтындарын білді ме, осында қалатын болыпты. Бұл нақты Елеусіновтен жеткен ақпарат емес. Бұл Зия Алиевтің еліміздің сайттарына берген сұхбатында айтылды. Жалпы боксшының осыған қатысты позициясы жақын уақытта білетін боламыз. Зияның сөзінше енді боксшыға жаңа промоутер іздестіріледі. Жұмыс тоқтаған жерден жалғасады деп отыр. Естеріңізге салайын, Даниярды келісімшарттан босату үшін американдық компания 500 мың доллар сұраған болатын. Ал спортшы тарабы мұндайды таппағандай. Не де болса, бұл үлкен резонанс тудырған мәселе болды. Ары қарай Алиевтің компаниясы енді өздерінде боксшыны да алаңдатпай жақсы жекпе-жектер ұйымдастырса екен. Онсыз да бағалы бірқатар жылдар текке кетті. Енді соны қуып жету керек. Басса сен қозғалды. Ескі жау атыспаққа жақсы дегенде, Данияр да енді аузын ашып жүрмес. Келісімшартта көрсетілген барлық пункттер бойынша Boxing Stars-ды сығу керек. Межеленген уақытта чемпиондық жекпе-жекке шығаратын болса, онда құба-құп. Ал ондай болмаса, істің бекер болғаны. ММА жаңалықтары. Қазақстандық топ жауынгерлердің бірі Дамир Исмагуловтың мансабының да кезекті бағыты анықталды. Ол ресейлік «Наше дело» деп аталатын промоушенмен келісімшартқа қол қойды және бірден керемет жекпе-жек алды. Екінші наурыз күні Мәскеуде Дамир Эдуард Вартаньянмен шығатын болды. Вартаньянды қазір сәтте білмейтін қазақстандық жанкүйерлер жоқ шығар. Былтыр ACE-дің жеңіл салмақ бойынша өткен гран-принің финалында біздің Артем Резниковты тас талқан етіп ұтқан болатын. Бір сөзбен ол қазір осы салмақта солтүстік көршілеріміздің бірінші номері болып тұр. Бірде бір дағыстандықта оның алдында тұра алмаған еді. Енді осы бір жоян жауынгермен қазақ шықпақша. Бұл негізі UFC деңгейіндегі жекпе-жек. Демек, Дамир әлемнің үздік лигасынан бекерге кетпегені болып тұр. Сол Вартаньянды жеңетін болса, Дана Уайттың лигасына қайта орала алады. Десе де бір түйткілді мәселе бар. Дамир соңғы уақыттарда өзіне не керегін айқындай алмай қалғансында. Қаласа ол UFC-де қала беретін еді. Келісім шарт бойынша тағы бір кездесу өткізуге болатын еді. Бірақ Арман Сарукян мен Грант Доусоннан төрешілердің бір ауыз шешімімен ұтылғаннан соң ол жақ ұнамай қалғандай. Бұл сәтсіздіктерге дейін ол UFC-де 5 кездесуін ұтып алған болатын. Соңғысыны 23 жылдың шілдесінде өтті. Бір жарым жыл бойы Дамир не істеп жүрген ешкімге белгісіз. Бірақ оның залда жаттығып жүргенін ешерден көре алмадық. Инстаграмында Меккеге барып келгенін көрсетті. Рухани әрі діни тұрғыда ол байи түскен анық. Бір кездері профи боксқа кетемін дегенді естірік, бірақ оны да көрмедік. Енді міне, мына жаңалықты естіп төбемізден жай түскендей болып отыр. Кездесуге ол жақсы дайындықпен шығу керек. Өйткені UFC-дегі ол ұтқан 5 қарсыластан Вартаньянның шоқтығы биік тұр. Эдуард Арман Сарукяннан да әлсіз емес. Бұл анық нәрсе, демек қазақ жауынгеріне өзін қайта танытар сәт туындап тұр. Нағыз қамшы басар сәт осы деп ойлаймын. Кездесуге көп қалған жоқ, бір айдан сәл ғана аса уақыт бар. Сөз соңында Жәнібектен жеткен жаңалық, Қазақстан жақында Америкаға аттанады. Бұл туралы боксшы әлеуметтік желідегі парақшасы арқылы хабарлады. «Боксты әбден сағындым, жақында қайтадан Америкаға атпасын бұрамыз» деп хабарлама қалдырды ол. 24 жыл Жәнібек үшін тарихи уақыт болу керек. Ол орта салмақтағы абсолюттік әлем чемпиондығын осы жылы рәсімдеймін деп сөз берген болатын. Демек осы сапар ұлы жорық болмақ. Алла сәтін салса, бұл қазақта тарих жасаудың алдында тұр. Қарсылас ретінде әзірге ешкімнің есімі аталмауда. Десе де топран келесі қарсылас бойынша тынымсыз жұмыстар атқарып жатқандығы анық. Қарсылас анау болады, мынау болады деп мен де таушыламай қояйын. Айтатын нәрсенің бәрі айтылған. Ендігі мақсат боксшының өзінен ресми мәлімет күту ғана қалды. Бүгінгі жаңалықтар ретті осындай шолақтау болып тұр. Арнаның жүргізушісі Алланың құлына да демалыс қажет болды. Аман есен ел көріп жер көріп қайттым. Жұмыс ритміне бірден кірісіп кетуде оңай шаруа емес. Десе де алда жоспарлар көп. Оның барлығын болашақта айта жатармыз. Бейне материал ұнады ма, онда лайк басыңыз, пікір қалдырыңыз. Бұл біз үшін маңызды. Арнаға жазылып қоңырау шаны басып қойсаңыздар, соңғы жаңалықтарды бірден біліп отырасыздар. Уақыт тауып тамашалағандарыңыз үшін рахмет. Қазақ батырларының жеңісті жорықтары. Молынан болсын.